Ақтөбе тұрғында облыстық балалар ауруханасының жертулесіндегі жарықшаларды байқап дабыл қақты. Медициналық мекеме ғимаратты бұндай күйге түсетіндей дым ескі емес. 2011 жылы пайдалануға берілген. Жағдайды тілшіміз анықтап көрді. Бұл бейне кадрда дауыс естіліп тұрған ер адам аурухана қабырғасының заттарын көрсетуде. Видео әлеуметтік желілерде пайда болып, көпшіліктің сынына ұшырады. Бірақ емдеу мекемесінің әкімшілігі алаңдауға негіз жоқ дейді. Олар журналистерді техникалық қабатқа апарып, аталмыш бөлмені көрсетті. Кірпіш қабырға екі бөлмені бөліп тұр. Бірінде медицина қызметкерлеріне арналған киімдер тұрса, көрші бөлмеде бұрын қойма болған. Қазір ол босатылыпты. Айта кетейік, сараптамалық комиссия проблемалық учаскені қарап шығып, өз қорытындысын шығарған. Бізде ол жағдайын білеміз. Ол енді здание, былай айтқанда, осадық беріп, сол себеппен. Ол енді өте қауіпті емес. Біздер енді мына қыс біткесін, кімдер бүкіл қар ергесін сосын специалистер келіп бәрін зерттейді, айтады. 240 орындық көппейінді балалар ауруханасы батыс өңірдің медициналық кластеріне кіреді. Ол 100 мектеп, 100 аурухана мемлекеттік бағдарламасы бойынша салынған еді. Қазір мұнда 180 бала ем алуда. Жақын арада бұл жерде жаңа перинаталдық орталық пен онкогематологиялық корпус пайда болмақ. Айдана Мауленқызы, Эльмира Рахмешева, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден.